Бәзі өші келдік та, әзі орыс тілді таза қиын алуатырмыз, мысалы. Негізімге барсаң да айтыр, онда мұнда көрсет беріміз кейін. Анжа қағыр Алматы облысына қазақша сөйлей береміз қойды, бәріне. Жерде енді, бірақ орыс екен енді. Сосын мұна орыс тіл деген бізде проблема. Вообще мұна елдің бәрі орысша сөйлейді. Неге Қазақстанның документі орысша деймін да, не үшін бәрі орысша, бәрі орысша. Конечно, енді бастауында қиналдық, енді әзір үйрендік енді. Өзіңіз орыс тілін білесіз ба? Жоқ, білмеймін. Ағыз қантай түсінем, біраз. Бірақ та оңай үйрену. Осында үйренетін жоспарыңыз бар ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Енді біз солтүстікті қазақ қыламыз деп келдік қой. Орыстары да мәжбүрлеп қазақша сөйлейтін қылып. Бірақ та енді мәжбүр болып барасақ сөйлейміз қой. Енді бірақ мен былай ойлаймын, біз қалай мәжбүрміз орысша үйренуге, олар да сөйтіп қазақша үйренуі керек деп ойлаймын.